Тараз қаласының таза сумен қамтамасыз етіп отырған Тараз су мемлекеттік коммуналдық кәсіпорнында жағымды жаңалықтар көп. Өйткені осы жылдың ішінде мекеме жұмысын қарқынды жүргізу үшін керекті барлық құрал жабдықтармен толықтырылып отыр. Су жаңа шетелдік қондырғылар таза судың тұрғындарға үздіксіз жетуін қамтамасыз етпек. Мекеме тіршілігімен танысып қайтқан тілшіміз толықтырсын. Тараз қаласын толықтай ауыз сумен қамтамасыз етіп отырған Тараз су мемлекеттік коммуналды кәсіпорны 1958 жылдан бастап жұмыс жасап келеді. Бүгінгі таңда бұл мекеме 94 мыңнан аса абонентке қызмет көрсетіп отыр. Оның 90 мыңы қала тұрғындары болса, 4 мыңнан астамы заңды тұлғалар болып тіркелген. Мамандардың сөзінше, өткен жылмен салыстырғанда су тұтынушылары 1%-ға өскен. Бұл мекеменің жағдайы қазір жақсы жағынан бағалауға болады. Жұмыстар жүріп жатыр. Бұл мекемеге 5 жылға шекті деңгейлі тариф бекітілген болатын. Сол бағытта жұмыстар жалғастырылатын болады. Тура осындай пресс-турларды біз басқа салаларда өткізетін боламыз. Газмен қамтамасыз ету, жылумен қамтамасыз ету, электрқуатымен қамтамасыз ету салаларда да, онда да бұқаралық ақпарат қызметтеріне осы мәліметті орналастырып, тұтынушылардың назарына жеткізетін боламыз. Мекемеде жағымды жаңалық көп. Солардың бірі таза су сақталатын құрылғылардың көбеюі. Бүгінде олардың саны 93-ке жеткен. Оның 21 Жалпақтөбе ауылында, 29-ы Құмшағал, 43-ы қаланың ішінде орналасқан. Сонымен қатар мекеменің жұмысы ілгері басу үшін де барлық жағдайлар жасалып жатыр. Мысалы, 2017 жылы 70 миллион теңгеге су жаңа көліктер алынған. Атап айтсақ, жөндеу және қалпына келтіру жұмыстарына арналған қоғамдық көліктің 3 түрі, 5 орындық авариялық қызметке арналған 3 УАЗ көлігі, 2 лада минивендері және 1 КамАЗ алынған. Сонымен қатар су көздерінің, ауыз судың, өндірістік сарқынды судың сапасын бақылау үшін сынақ зертханасы ашылған болатын. Тараз су мемлекеттік коммуналдық кәсіпорны аккредиттелген сынақ зертханасы ауыз судың, сумен жабдықтау көздерінің, өндірістік кәсіпорындардың ағынды сулардың сапасын бақылайды. Мұнда керекті жабдықтармен қамтамасыз ету мақсатында 5 миллион теңге қаржы жұмсалған. Город разбит на 16. Жалпы қала 16 бөлікке бөлінген, сондықтан бүкіл қала бір ай ішінде қамтылады. Және біз оған талдау жасаймыз. Зертхана барлық жабдықтармен қамтамасыз етілген. Сәйкестік сертификаты бәрі бар. Тексерістен де өткен. Жұмыс өз деңгейінде жүргізіліп жатыр. Сынақ зертханасына үнемі су сапасын бағалау мен бақылаудың жаңа әдістемесі енгізілуде. Бүгінгі күні қолданыстағы өлшеу құралдары және сынақ жабдықтары сынақтың толықтығын және дұрыстығын талаптарға сәйкес қамтамасыз етеді. Онымен қоса қала тұрғындары енді мазалаған сауалдарына жауапты оңай ала алады. Ол үшін арнайы орталық жұмысы жүйеге қойылған. Перизат Қуатқызы, Санат Аралбек, 77 News.